Өнерге ғашық жастардың басын қосқан Алматы Балафест Алматы арнасында нағыз таланттар фестиваліне қош келдіңіздер. Өнердің сан алуан жанры таңдаулы жас әртістер, нағыз кәсіби сарапшылар. Бұның барлығы Алматы Балафест сахнасында. Біз бастаймыз, құрметті достар! Кез келген шығармышылық тұлғаның өсуіне, дамуына кәсіби мамандардың пікірі өте қажет. Сондықтан біздің сарапшылармен таныс болыңыздар. Тұрақты сарапшылар құрамында нағыз алматылық екенін қонақтармен бірге Көктөбеге барған кезде дәлелдейтін танымал музыкалық продюсер әнші Нұргүл Нұғманова. Өзінің нағыз алматылық болу халық әртісі деген атақтан да жоғары тұрады дейтін әнші, продюсер Данияр Өтеген. Қазақстандық телевизияда ол қатыспаған шоу жоқ. Нағыз алматылық болып кеткен сонша, оның таңы тәтті латы мен француз круассансыз атпайды. Танымал тележүргізуші актриса Гүлназ Жоланова. Алматының таутасына жалғыз өз емес, виолончельмен бірге шығатын, ал біз үшін танымал музыкант Бағжан Октябрь. Құрметті сарапшылар, сіздерге сәттілік. Мына қошеметтің барлығы сіздер үшін. 21-ші ғасырдағы жаңа сөз – креативті индустрия. Жаңа ұғым болғанымен бұрынғы өндірістік экономиканы басып озып, өзінің ережелерін іске қосқан заманауи ойлау үлгісі. Ал Алматы еліміздегі креативті индустрия астанасы болса, біздің бағдарлама соның бір маңызды бөлшігі. Біз бүгін креативті өндіріс туралы айтамыз. Ал бастап беретін тамаша би жұбы. Бекұзақ Батырхан және Бекұзақ Жансая. Қарсы алыңыздар! Менім атым Бекұзақ Батырхан, мынау менің қарындасым Бекұзақ Жансая. Мен биге қатысамын, тағы да каратеге қатысамын. Мен биге гимнастикаға, пианиноға, шахматқа қатысамын. Біз жақында байқауға қатыстық, гран-при ұтып алдық. Қатты қуандық, ең қатты қуанғаны ата-аналарымыз. Біз Алматы Балафестте қандасымыз екеуміз венский вальс, вальс билейміз. Композиция мой ласковый нежный зверь. Біздің жетекшіміз Қуаныш ағай. Біз биге қатысқанымызға жарты жыл болды. Thank you.
Браво! Батырхан, Шансая. Бүгін біздің фестивальді осылай әдемі нәзік бимен бастағаныз үшін үлкен рахмет. Бидегі жалпы шығармашылығын жарты жыл бұрын басталды, иә? Иә. Бәрекелді, жарты жылдың ішінде меніңше осылай билеу бұл үлкен жетістік. Алдағы уақытта тек қана сәттілік тілеймін. Рахмет үлкен. Мен біріншіден сіздердің бұл осы дайындықтарыңыз үшін рахмет айтамын. Сіздердің киімдеріңіз, өздеріңіздің ұстағандарыңыз, харизмаларыңыздың бәрі күшті. Сіздерге тек сәттілік тілеймін бұл өнерде. Көп жұмыс жасау керек, дайындық қажет етеді сол себептіден. 25-тен алдыға үлкен мақсат қойып, дайындалып, үлкен сахналарға шыға беріңіздер. Маған өте қатты ұнады. Дайындықтарыңыз көрініп тұр. Осы қарқынмен дайындалып жүре берсеңіздер, міндетті түрде үлкен мүмкін халықаралық ареналарда сайыстарға шығатын болсаңыздар, біз сіздерге міндетті түрде жанкүйер боламыз. Осындай классикалық өлмейтін, ешқашан жойылмайтын классиканы дәріптеп, бүгінгі күнге дейін ұмыттырмай жүргендеріңе алғыс айтам. Рахмет. Ал, Батырхан, Жансая, жалпы менде сіздерге мынандай сұрақ. Осы биге дайындалған қиын ба, әлде сахнаға шығып өнер көрсеткен қиын ба? Қайсы қиынырақ? Екеуі де оңай. Қошеметтеріңіз, мінекей нағыз кәсіби әртістердің жауабы. Сіздерге көп рахмет, биік шыңдардан көріне беріңіздер. Ал біз жалғастырамыз сахнада тағы бір жас дарынды жұлдызымыз. Таныс болыңыздар. Асылай Байбатырова. Всем привет. Меня зовут Байбатырова Асылай. Мне 11 лет. Я очень люблю заниматься вокалом и занимаюсь уже с 4-5 лет. Выиграла целых 4 гран-при. Один из них был самый мой первый гран-при, самого первого конкурса. Я была в прошлом году, но сегодня я пою песню «This is me». Это песня из фильма «Великий шоумен». По сравнению с прошлым годом у меня появился опыт, и сейчас я выросла от обычных конкурсов до международных. Сейчас я готовлюсь к международному конкурсу в Болгарии. И также я занимаюсь актерским мастерством и хожу на стендап в Балалэнд. Меня вдохновляет моя мама. Моя мама для меня как мой лучший друг. Она всегда везде меня поддерживает, помогает. Ну и, конечно же, мама. Stranger to the dark, hide away, they say, 'cause I don't want your broken parts. I've learned to be ashamed of all my scars. Run away, they say, no one will love you as you are. But I won't let them break me down to dust. I know that there's a place for us, for we are glorious. When the sharpest words wanna cut me down, I'm gonna send a flood, gonna drown them out. I am brave, I am bruised, I am who I'm meant to be. This is me. Look out, 'cause here I come. And I'm marching on to the beat I drum. I'm not scared to be seen. I'll make no apologies. This is me.
gonna cut me down. I'm gonna send a flood, gonna drown them out. This is brave, this is bruised, this is who I meant to be. This is me. Look out, 'cause here I come. Браво, браво, Аслай, ты нас, конечно, подкупила своим репертуаром, потому что я даже смотрю на Даниара, он прям еле сидел. Он причем весь текст знает и все с тобой пропел. Я смотрю на тебя, и у тебя прям весь регистр работает. То есть у тебя и брюшной, и грудной, и головной, и носовой. Вот прямо все вовремя. Особенно, когда ты уходила в субтон, потом обратно ворачивалась в грудной регистр. Это очень было красиво. Удачи тебе, побольше тебе высот, побольше тебе репертуара. Спасибо тебе большое, удачи. Приятно слышать, спасибо большое. Туара, если честно, где-то мне показалось, что песня чуть-чуть тебе сложновата. На самом деле. Но я думаю, что это даже хорошо, потому что ты берешь планку даже выше, возможно, того, что ты можешь сегодня, чтобы становиться лучше. Это тоже классный показатель. Спасибо тебе большое. И приходи к нам еще. Всегда. Спасибо. Рахмет. Сізде бір күшті характер бар екен. Және мен мұнда оқып жатырмын. Сізде алдыға қойған арман мақсаттарыңыз көп екен. Сізде сол мақсатқа жету үшін барлығы бар. Даусыңыз бар, сахналық фактура бар. Сол себепті тек қана сәттілік тілеймін. Рахмет. Вот только что сказали, что у тебя есть цель, мечта. Ну, можешь озвучить, какая у тебя цель? О чем мечтаешь? Сейчас я готовлюсь на международный конкурс в Болгарии, и моя мечта сейчас именно выиграть там. Также хочу выигрывать на всех международных конкурсах. Всего лишь на всех? Желаем тебе успехов, и эти аплодисменты тебе. Статистикаға сүйенсек, Алматы қаласы еліміздің креативті экономикасының тура 50%-ын жалғыз өзі ұстап отыр екен. Бұл тамаша көрсеткіш. Осы фестивальдегі әр адамның қатысы бар бұл көрсеткішке, құрметті достар. Соның ішінде мәр-мәр жетігеншілер тобы. Қарсы алыңыздар. Біздің тобымыздың аты Мәр-Мәр. Біздің тобымыз құралғанына 2 жыл болды. Осы 2 жыл ішінде біз көптеген халықаралық байқауларға қатысып, олардан жүлделі орындарға ие болдық. Былтыр біз Балафест жобасына қатысып, Ақпаян әнін орындадық. Биыл шақырғандарыңызға көп рахмет. Біз Нұрғиса Тілендиевтің Аққу кейін орындаймыз. Біздің арманымыз кәсіби жетігенші болу және үлкен сахнада өнер көрсету.
Менің ойымша көп шекті, шертпелі аспапта ойнау оңай емес. Менің ойымша мына аспап бар ғой, со қыздарға сай, е? Бүгін ойнап отырған алтауларың, алты қыз отырсыңдар, е, мына жетінші қыз келіп отыр. Сол картину көрдің. Алты қыз бір баламыз. Иә, бір бала. Тобымызда. Бір адамдай ойнап отқан сияқтысыздар. Қателеспесем, Әрмәр тобы біздің фестивалі екінші жылы өнер көрсетуде. Алдыңғы жылы есімде дәл осы құрам болып па еді, әлде басқа ма? Төрт қыз болдық. Осы бір жыл ішінде біз тағы екі қыз қостық. Келесі жылы 8, одан ары 10, 15, мына жерде 20 қыз отыратынды үлкен топ болыңдар. Ерекше аспапта ойнап, қазақтың ұлттық құндылықтарын насихаттап жүре беріңіздер. Рахмет үлкен. Ой, сізге де рахмет. Өздеріңіздің жаңағы ойнағандарыңыз бір бұлақтың даусындай болды мен үшін. Мен кішкене ұйқым да келіп кетті. Бір уақыттарда, себебі енді орманға барған кезде тып-тыныш, самал жел, бұлақтың немесе өзеннің дыбысы шынымен де барлық стрессті алып тастайды екен. Сондықтан менің стрессім 100% кетті сіздерге, сол үшін көп рахмет. Күшті, күшті. Сол орманның ішінде аяғыңыздан жүгіріп кеп, қасқыр тістеп болса, полный комплект болады екен, да? Құрметті достар, дәл қазір біз әрмен қарай жалғастырамыз. Сахна төріне кішкентай ғана жарық жұлдыз шақырайық. Айлин Азиз. Меня зовут Айлин Азиз. Мне 8 лет. У меня есть брат-двойняшка. Его зовут Джангир. Мы раньше выступали с братом. Мы пели песню «Круче всех» и «Пчеловод». Я хожу на вокал с 5 лет и мечтаю попасть в «Голос дети». Мы полетели с Биби-студио в конкурс «Золотой микрофон», город Костанай. В прошлом году я выступала в группе, в этом году я выступаю сольно. Я буду петь песню «Girl on Fire». Я выбрала песню «Girl on Fire», потому что она красивая и дерзкая.
Браво, браво, брависсимо! Ну надо же, какая ты стильная девчонка, драйвовая такая, да? Причем у тебя такой, знаешь, ты на такой на напористой опоре она прям драйванула, да, прям в какой-то момент. Молодец, еще песню такую взяла Алишия Кейс. Мне кажется, Алишия Кейс даже не везде такой драйв даст. Спасибо. Бүгінгі концертке сай, ең креативті номер сізде деп ойлаймын. Шыны менде бір өзіндік стилі бар. Мұнда оқыдым, бірталай конкурстарға қатысыпсыз. Алда тек сізге сәттілік, көп жұмыс жасаңыз. Мұғалімдеріне әкешесін айтатыным, қыздарыңызды әрдайым қолдап, барлық қажетті заттың бәрін ұсынып отырыңыздар. Рахмет! Рахмет, Айлин, вот несмотря на твой юный возраст, ты уже, оказывается, успела повыступать на разных мероприятиях. Каким было твое первое выступление и где было? Можешь рассказать? Я уже не помню. Это было давно? Да. Ваши аплодисменты, друзья! Сахнада Капелия Балет Мектеба. Қарсы алыңыздар! Здравствуйте, мы представляем мастер-группу детской школы балета «Капелия». Мы будем выступать на Алматы Балафест, танцевать «Сакура. Жизнь. Мгновение». Этим танцем мы хотим передать зрителю философию цветка сакуры, о том, что жизнь человека такая же прекрасная и быстротечная, как этот цветок. Через нашу пластику тела и рук мы хотим передать то, что у кого-то может быть яркая жизнь, а у кого-то немного непосредственная. Нашему танцу 4 месяца. За эти 4 месяца мы участвовали в 2 конкурсах. В этих 2 конкурсах мы получили гран-при. Мы мечтаем добиться успеха, танцевать на огромной сцене, ездить по разным странам и добиться мирового успеха.
Девочки, всем привет, всех приветствую на нашем фестивале. Какая у вас осанка? Какие у вас такие концептуальные, интересные костюмы? Прически, да, то, что вы там босиком танцевали, как все это продумано до мелочей, и это невозможно не отметить. Также, как вы так, такие маленькие, крохотные, но постарались передать вот эту вот всю атмосферу, да, азиатскую. И это у вас прекрасно получилось. Очень нестандартные постановки. Большое, огромное спасибо вашему хореографу-постановщику, который все это придумывал, какой подбор музыки. Огромное вам спасибо. Мы вас с радостью каждый год будем ждать на нашем фестивале. Этот номер просто эстетически был какой-то идеальный, эстетически в движении. Он не был каким-то супер динамичным, но при этом он действительно создавал какую-то атмосферу, в которую ты погружаешься полностью, стопроцентно. Спасибо. В анкете я прочитал, что ваши руководители написали, в эту группу, в эту команду набирали только самых смелых и талантливых. Так, давайте разберемся, кто из вас самый смелый, кто из вас самый талантливый артист. Так, кто из вас самый смелый артист? Поднимаем ручки. Раз. Во. Во. Все? Все смелые. А кто из вас самый талантливый артист? Все. Также все. Недиген, скромняшки. Вообще классно. Давайте поаплодируем самым смелым, самым красивым нашим участникам этого шоу. Алдал Казар Алматы Балафестің тағы бір жас дарынын қарсы алыңыздар. Жанель Оспанова. Сәлеметсіздерме, менің атым Жанель. Жасым 14-те, зерде мектебінде оқимын. Алматы Балафесте секіртпе кейін ойнаймын. Негізінен домбыраны бірінші сыныптан бастап қолыма алдым. Содан бері 7 жыл өтті. Бала кезінен бастап, мен түрлі жарыстарға қатысқанмын. Олар түрлі деңгейде болған, халықаралық, республикалық, аудандық, мектепшілік. Сондай жарыстарға қатысқанмын. Әр кезде бас жүлдеден бастап, 3-ші орынға дейін орындарды алғанмын. Домбырадан басқа, сонымен қатармен гитара да ойнаймын, сурет саламын және ән айтамын. Болашақта дизайнер болғым келеді. Музыканы тереңдете зерттеп, түрлі үлкен концерттерде өнерімді көрсеткім келеді.
Жанель, көп рахмет, өнеріңді көрсеткен үшін. Бан кішкене характер керек болды, кішкене эмоция керек болды. Ана домбыраның үні, қоңыр дауысы бірде естілген сияқты. Қандай нәрсе саған тағы да дамыту керек, тағы да соған қарап кішкене репетиция жасау керек деген сияқты. Соны айтып атырым. Қазір мықты. Қаз эмоцияң қосса, бұдан да мақты болады деп айтасыз ғой, иә? Иә, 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 тура айтасыз, иә. Сөйтіп қорғансаңыз болады ғой негізі. Маған тиісіп. Рахмет. Барлық өнер қиын да, бірақ сол өнерлердің ішінде менің ойымша ең қиыны аспапта ойнау. Аспапта ойнайтындар бір орында отырып қалады да, сол себепті бізге мықты ойнаудан бөлек мощная харизма болу керек та. Басты бітіп, шашты көзді аспанға көтеріп, қолды бітіп, сөйтіп, сол кезде шоу болады. Сол себепті мен саған айтарым, бәрі күшті, әдемі, рахмет, бірақ сондай бір харизма қосып, да бір характер қоссаң, одан да күштірек болады. Рахмет. Жанель, біздің сарапшылардың пікіріне, кеңесіне құлақ асып, осының барлығын қоссаң, бұдан да мықты болады деген сен. Бірақ негізі мен қарадым, маған қатты ұнады. Экспрессияң қажет жоқ. Беттің фук-фук-фук деген ойнаны ма, шек күшті болды. Жанельге шапалақтарыңыз құрметті достар. Ал Алматы Балафест сахнасында көп кішкентай жұлдыз Айша Асылбекқызы. Қарсы алыңыздар. Всем привет, меня зовут Айша, мне 6 лет, и я занимаюсь вокалом. Мой педагог – это Нарина. Еще я хожу на сольфеджио, еще я хожу на гимнастику. Сейчас я на каникулах, и я пойду в первый класс. Я очень люблю петь и танцевать. Я мечтаю стать певицей. Ну, на конкурсе я бы выступала, ну, не такой большой сценой. Вот, но она немножко поширокая. Я люблю детские песни, еще я люблю рокерские песни. Я люблю песню района Квартала и Тула. Еще, конечно, облака. Я буду исполнять песню «Облака». Я выбрала эту песню, потому что она красивая. Shot.
Браво, дегім келеді. Айша, бір балалық шаққа бір саяхат болғандай болды. Себебі мен кішкентай кезінде бұл әнді өте жақсы көретінмін. Бұл әнді таңдағаның үшін үстіндегі әдемі, шынымен де кішкентай облачка сияқты көлегің үшін. Және де сені осында алып келген мұғалімдерің, ата-анаңа үлкен-үлкен алғысымызды білдіреміз. Және де болашақта үлкен-үлкен сахналарда өнер көрсетуіңе тілекшіміз. Рахмет үлкен. Айшуля, ты такая живая, артистичная девчонка. Даже вот в песне ты все показывала своим телом, да? У тебя там второй куплет начинался, и там раз, побежала. То есть ты правильные делаешь акценты, да? Умеешь себя вести на сцене. Не только как бы словами и музыкой передаешь нам эту песню, но еще и телом. То есть у тебя жест, точки, все прямо на месте. Ты такая молодец, вообще похожа на маленькую балерину. Правда, облачко и балериночка такая. Спасибо. Спасибо. Айша в этом году впервые пойдет в музыкальную школу. Какое отделение? Куда ты пойдешь в музыкальную школу? Я пойду на домбра. Че? Домбриска. Поющая домбриска будет, да? Нет. Молодец. Что? Шабалақтарыңыз құрмет, достар. Айша, а у меня такой к тебе взрослый вопрос. Если вот вдруг будут соревноваться умный человек и красивый человек, как думаешь, кто победит? Умный. Умный. А еще второй вопрос. Как ты считаешь, я умный или красивый? Красивый. Красивый. Well, зачем подсказывать? Зато ты и умная, и красивая. Ваши аплодисменты, друзья. Алматы. Креативті өндірісі еліміздің түкпір-түкпірінен келетін жас таланттарға жаңа мүмкіндіктер ашуда. Әсіресе, ойлары мен жандары шығармашылыққа жақын қазақстандықтар үшін керемет мүмкіндік. Сондай талантты да, таланты жас жұлдыз Малика Болатбек. Қарсы алыңыздар. Всем привет, меня зовут Болатбек Малика, мне 13 лет. Я живу в городе Алматы. На данный момент я занимаюсь вокалом и хип-хопом. Я очень рада то, что прошла конкурс Алматы Балафест. Я пришла с песней «Сугур». Я участвовала во многих конкурсах, и мне это очень нравится. Участвовала в клипах, съемках, роликах и рекламировала подростковую одежду. Я выступала в прошлом году на Алматы Балафесте. Мне это дал очень большой опыт на сцене, на камерах. Мне понравилась атмосфера. И также меня мама с папой очень сильно любят и поддерживают. Они мне подарили AirPods, то, что я прошла в конкурсе Алматы Балафест. Келді деп, ордасына талайдың сайрыған, сарсау марын ақ құмаған, кеңді астарханау жайнаған. Ағалар едің ау аман бол, келді медебай жыршыда, женгейлерім деп бар еді ау, бодадай көзір ау жайнаған. Ау, әнелерім деп бар еді, сүгірде ағыма келді деп, аз жап тұрта айқалып, байқайға бұда сұғым ау еліне, мәжіліс деп айтады. Сызылып сақталайда сыйлаған, құр боларымда
Айкуш, шында, арқам қозып, қаным қайнап, орнымдан тұра жаздадым ғой тура. Өте диапазондыған бұл, әнемес ғой бой, терме, толғау ғой. Диапазоны кен, дауысыңда жеті батыр, модуляция әлген қалай, дауыспен. Бейінде тұра орнында, менде мына жерде билеп отырдым деген сияқты. Менің есімде кеш ютобы осы термені алғаш орындаған кезде, ол бір 10 жылдай өтіп кетті. Сол кезде ол кеш ютобының карьерасына өте қатты ықпалын тигізді, қатты көтеріп жіберді. Сол сияқты сенің де өнеріңе, өнер жолыңа бұл ән, басқа әндерің жақсы ықпалын тигізіп, сені биік белестерге жеткізсін деген тілегім бар сан. Көп рахмет. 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 Маликан, білуімше, сен жалпы біздің Алматы Балафестің тұрақты қатысушыларын айналдың. Былтыры келдің, биыл келіп отсын. Қалай ойлайсың? Өткен жылы жүргізуші мықтырақ болды ма, биылғы жүргізуші мықтырақ па? Екеуі де мықтырақ. Қандай керемет жауап! Жауаптарыңыз, құрметті достар, Маликаға қошемет! Мінекей, құрметті достар, бүгінгі фестивалімізде барша өнер көрсеткен жас жұлдыздарымыз сахнада. Ал енді, құрметті сарапшылар, өз пікірлеріңізбен бөлсеңіздер, арасында көңілдеріңізден шыққан номер болса, оны да атап өтсеңіздер. Сөз сіздерде. Би де бар бүгін, неше түрлі аспаптарда да ойнады бүгін. Домбыра дейсің ба, жетіген дейсің ба, әндер де болды, сакура да болды, Жапонияға да кетіп қалдық, одан да келдік, Қазақстанға келдік, сүгірдің да термесін естідік, толғауды да естідік. Менің көңілімнен шыққан қыз, кішкентай ғана, кішкентай ғана, которая вот практически переплюнула Али Шукейс. Айлиночка, ты просто прекрасна, вот правда. Я думаю, что у тебя вот огромное, большое, красивое будущее. Рахмет. Гүлназ ханым. Алматы қаласы, оның ішінде Алматы Балафест, өте өнерлі, талантты балаларға толы фестиваль. Біз тамсанып шаршамаймыз. Енді бүгін менің көңілімнен ерекше шыққан қыздар, бұл мәр-мәр, жетігеншілер қыздар, өздерісінде сүйкімді, әдемі. Біріншіден бұл аспапта өте сирек ойналатын аспап, біріншіден, екіншіден сол аспапты насихаттай отырып бізді бір ертегі әлеміне апарғандай болды. Қыздар, үлкен рахмет. Ал маған бүгін ерекше өнермен жүрегімде орын алған, ол капелия би тобы. Мүмкін болашақта бір 10 жылдан кейін үлкен концерттеріңіз болса, мен бірінші қатарда отыратын адамдардың бірі болам. Көп рахмет сіздерге. Рахмет. Бағжан. Мен бүгінгі қатысушылардың бәріне алғыс айтқым келеді. Бүгінгі кеште өзімнің ерекше айтып кететінім, Айлин қарындасым қатты ұнады. Сәттілік. Рахмет. Құрметті достар, Алматы Балафест жобасы ең әсем гүлшоқтарын ұсынған Classic Flower гүлдер салонына алғысын білдіреді. Алматы Балафест фестивалінің бүгінгі саны өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше, ал дәл қазір әдеттегідей фестиваліміздің гимні.